Ақмола облысының 130-дан астам кәсіпорны Астана қаласының азық-түлік белдеуін қалыптастыруға үлес қосып келеді. Ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеумен айналысатын нысандардың мақсаты елорданы сапалы азық-түлікпен қамтамасыз ету. Бұл іске алыс аудандардағы өндіріс ошақтары да белсенді атсалысып жүр. Астанадан 100 шақырым қашықтықтағы Ақкөл қаласындағы бұл кәсіпорын соңғы жылдары өнім көлемін едәуір ұлғайтты. Себебі сұраныс жоғары. Мәселен, 2017 жылы 17 тонна ғана өнім шығарса, былтыр 45 тонна шұжық өнімдерін өндірген. Біздің басты мақсатымыз өнімдерімізді Астана қаласына саудалау. Бұл біз үшін жан-жақты тиімді. Бұйырса, биыл 90 тонна өнім шығаруды жоспарлап отырмыз. Сатылым нарығын да кеңейтеміз. Мұнда өнім көлемі ғана емес, шұжықтың түрлері де көбейіп келеді. Қазір цехта бұрынғыдай 50 емес, 70 түрлі өнім өндіріледі. Тамақ өнеркәсібі бүгінде Астанаға жақын жатқан елді мекендерде ғана емес, алыс аудандарда да жақсы дамып келеді. Мәселен, Жақсы ауданының Жаңа Қима ауылындағы бұл цехта тәулігіне 300 келі жартылай дайын өнімдер әзірленеді. У нас работает пельменный цех. Біздің тұшпара цехында 15 адам еңбек етеді, ал наубайханада 5 адам жұмыспен қамтылған. Қазір өнімдеріміз аудан көлемінде сатылып жатыр. Ауыл тұрғындарының өзі бізден сатып алады. Осылайша аймақтағы осындай өндіріс ошақтары халықты сапалы өніммен қамтамасыз етіп қана қоймай, жергілікті тұрғындарды жұмыспен қамтып отыр. Айта кетейік, былтыр Ақмола облысында шағын және орта бизнес нысандарында 7000-нан астам адам жұмысқа орналасқан. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24.